Бүгін Бауыржан Момышұлы Батыр тұлға атты онлайн іс-шарамыз 2020 жылдың 24 желтоқсанында 110 жасқа келетін еліміздің ержүрек батыры Бауыржан Момышұлына арналған. Дауылды күнде күркіреп өткен Қысыро халықтары тарапынан Ұлы Отан соғысы деп аталып кеткен Қысыро мен фашистік Германия арасындағы соғыста қазақ жауынгерлері небір ерліктің үлгісін көрсетті. Солардың бірі де бірегейі батальон командирінен дивизия командиріне дейін көтерілген, соғыстан кейін кеңес армия бас штабының жанындағы жоғары әскери академияны бітіріп, әскери академияда сабақ берген Бауыржан Момышұлы еді. Туған жерім Мыңбұлақ, арналы Ақсай, ішсем суын татиды шекер балдай, қызғалда қалың егіз көк жоңышқа, сенен артық жер шіркін өтер қандай, деп өзі жырлағандай Бауыржан Момышұлы 1910 жылы 24 желтоқсанда Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келген. Бауыржанның әкесі Момыш, еті тірі, қолы шебер, көкірегі ояу, көңілі сергек, оқымаса да тоқығаны көп, өлең шығарып, жиын тойға қатысып, айтысқа да түскен ақын адам, шымыр денелі, терең ойлы жан болған. Бауыржан тәрбиесінде әжесі Қызтумас ерекше орын алған. Әжесі немересін халықтың ән жырына, ертегі әңгімесіне сусындатып өсірген. Ал анасы Разия қазақ келіні. Шешесінен 3 жасында жетім қалған, оны әжесі мен әкесінің әңгімелерінен білетін жазушы Бауыржан ол кісі туралы көп жаза алмайтын еді. Сөйте тұра кішкентай өмірі үзігі арқылы білікті ұлттық салт-дәстүрімізге жеттік, ибалы, иманды қазақ келінің жақсы болмысын өте әдемі әрі дәл бейнелеген. Бауыржан Момышұлы 7 жылдық мектепті бітіргеннен кейін біраз уақыт мұғалім болды. Кезекті әскери міндеттің өтеуге шақырылып, запастағы командир атағын алды. Туған ауылына қайтып оралған соң, ол біраз жыл қаржы мекемесінде қызмет істеді. 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталысымен Бауыржан даңқты генерал-майор Панфиловтың басшылығымен Алматы облысы Талғар қаласында жасақталған 16-шы атқыштар дивизиясының құрамында майданға аттанды. Панфиловтан бата алып, артымнан ерді мың солдат, тағдырын маған тапсырып, ел ұлдары мың солдат. Белуардан қан кешіп, жүзден аса соғыста, бал орнына ұшып, қан майданда қаным кешіп, намыс туын көтердік. Тымылдады мың батыр, мыңға татып бір батыр, атамекен жер үшін, қасиетті ел үшін, болмай қалар кім батыр. Мәскеу үшін шайқаста Панфиловшы атқыштар полкы мен аға лейтенант Бауыржан Момышұлының басқарған батальон жауынгерлері асқан ерлік көрсетті. Жауынгерлер батырлықтың, достықтың, тәртіптіктің, ұйымшылдықтың үлгісін көрсетіп, өздерінен күші 4 есе басым жаумен бір ай бойы күресіп, дұшпанды ойсырата жеңіліске ұшыратты. Осылайша 316-шы атқыштар дивизиясы Мәскеу түбіндегі аты аңызға айналған ерліктері үшін Қызыл ту орденімен марапатталады. Соғыста бірақ заң бар мен білетін, я өліп, я болмаса өлтіретін, жүректе жанып тұрған жұлдызыңды жандандыратын, болмаса сөндіретін. Соғыста бірақ заң бар мен білетін, кеудеңмен қорғап қалу жердің бетін, жасқаның туған жерде бос қақпасын, онсыз сен көре алмайсың жердің бетін. Момышұлы өмірбаянның ең жауапты кезеңінде Мәскеу түбінде шайқас ерекше орын алды. 1941 жылы қазанның 15-і күні таң атар атпастан панфиловшылардың Карпов басқарған 1073 полктың қорғаныс шебіне фашистер шабуылын тынымсыз қайталай берді. Алған жолынан, айтқан сөзінен қайтпайтын қайсар командир Бауыржан роталарының соғыс көмілін жаңа тактика жаңастыра отырып операцияны орынды басқара білді. Осы күндердегі арпалыс кезеңдерінде жауға қайсарлықпен қарсы тұрып, майдан даласында ерлік көрсеткендердің ішінде Шәріпов, Жангозин, Жетпісбаев, Әлімжанов, Снегин, Таймасов, Ахатановтардың ерлігі бір төбе. Айзадан қол босаса қалам алдым, толғанып оқиғаны көп ойладым, тырмысып әл келгенше көргенімді,
жалтақтамай, именбей ашық жаздым. Отырсам көп ойланып, күнім жақын, әр адам біле бермейді сөздің парқын. Ұрпаққа арнап істеген адал еңбек, ақ ниетпен ұсындым саған халқым. Жазушы болмаған соң менің затым, көркемді жұмыр емес жазған хатым. Салмақтайтын саналы ер табылса, атаусыз неге қалсын менің атым. Кеңес әскерінің 1942 жылғы қаңтар-ақпан айларындағы ұрыстарында 8-ші гвардиялық дивизияның Бауыржан Момышұлы басқарған полк жауынгерлері ерекше көзге түсті. Дивизия 2 ай ішінде батысқа қарай 500-600 шақырым алға басып, фашистердің мыңдаған солдаты мен офицерлерін қырды, көптеген техникасын жойып жіберді. Бауыржан өз батальонымен 27 рет шабуылға бастап шықты. 5 рет қоршауды бұзып, негізгі жауынгерлік құрамамен аман-есен дивизиясына қосылды. Ел аузында аңыз болған есімі, атқан оқтай айтқан сөзді кесімді. Ерге лайық мінезі оның найзағай, ақ боз атпен қол басып оқ көсілді. Қалт еткенде естеліктер қалдырып, қоршау бұзған жауды естен таңдырып, ер Бауыржан ата есімі рух берген, жүректерде жігер отын жандырып. Қызу қанды командир ол намысты, жауға қарсы жан аямай алысты. Ұмытпаймыз қаһарманы халықтың, батыр ата Бауыржандай арысты. Ұлы Отан соғысы кезінде ерліктері үшін қазақстандық 500-ден астам жауынгер Кеңес одағы батыр атағын алды. Алайда халықтың өзі батырым деп танып, ардақтаған қаһарман ұлына бұл атақ соғыс біткеннен кейін жарты ғасыр уақыт өткенде барып берілген болатын. Ол 1990 жылдың 11 желтоқсаны еді. Бауыржан Момышұлы соғыс жылдарында адуынды да қатал әскери басшысы болып қана қойған жоқ. Сонымен қатар қарамағындағы жауынгерлер мен офицерлердің ақылқой жетекшісі, мейірман тәрбиешісі де бола білген. Соғыс аяқталғанға дейін батальонды, полкты, ал соғыс аяқталғаннан кейін дивизияны басқарған. Жоғары әскери академиясын бітіріп, сонда ұстаздық еткен. Кейін бір жола шығармашылық еңбекпен шұғылданып, қарудың орнына қалам алған. Бауыржан Момышұлының қаламынан шыққан шығармалар көп. Солардың бірегейін атасақ, қанмен жазылған кітап, ұшқан ия, Москва үшін шайқас, менің отбасым, майдандас достарым, генерал Панфилов, Төлеген Тоқтаров, адам қайраты, артымызда Москва. Бауыржан Момышұлы орыс және қазақ тілдерінде бірден жазған. Оның біздің отбасы, артымызда Москва, майдандағы кездесулер сияқты кітаптары бірнеше шетел тілдеріне аударылып басылған. Бауыржан Момышұлы жайында өлеңдер, дастандар, ескерлік мақалалар да, кітаптар да көп. Олар Александр Бектің Арпалыс, Азырхан Нұршайықовтың Ақиқат пен аңыз, келіні Зейнеп Ахметованың Шуақты күндер, ұлы Бақытжан Момышұлының Жанымның жарық жұлдызы және тағы басқа шығармалар. 1947 жылы Бауыржан Момышұлы Красноярск әскери қызметте жүргенде былай деп жазған екен. Қадырын білмеппіз ғой тірі кезде, деп жылар қайран қазақ мен өлгенде. Ұрпақ атар 80 мен 100 дүгімді, тарихтың түкпірінен сөз келгенде. Міне, батырдың өзі жазғандай Бауыржан Момышұлы биыл 110 жасқа келеді.